Бағдаршам. Сабит Мұқанов атындағы қазақ сазды драма театрында осындай атаумен балаларға арналған қойылым тұсауы кесілді. Авторы Әлібек Файзоллаұлы. Қоюшы режиссер театрдың көркемдік жетекшісі Дәурен Тойбазаров. Спектакльдің басты кейіпкері Назерке есімді ақылды қыз. Өзі тәртіпті болса да жанындағы достары жаны ашып айтқан адамның тілін ала қоймайды. Жол ережелерін сақтауға да құлықсыз. Сондай бір бұзақылық жасау барысында тәртіпсіз балалар тәртіп сақшыларының назарына ілігеді. Назерке шен таққан жандардан кешірім сұрап, достар жіберуді өтінеді. Өз қателіктерін түсінген балалар Назеркеден үлгі алып, жол ережесін бұзбауға сөз береді. Дәурен Тойбазаровтың айтуынша, спектакльдің тәрбиелік мәні зор. Қазіргі таңда мынау көшедегі орын алып жатқан оқиғаларға байланысты балалар және бұзықтықпен және жақсылық пен жамандықтың ара жігін ажырату арқасында жолда кесіп өтпеу және бағдаршамның жасыл түсінде ғана жүру және жаяу жүргіншілерге арналған белгілі жолақпен ғана өту керектігін кішкентай бүлдіршіндерімізге жадына құю мақсатында қойылып жатыр.